Нұрсултан қаласының тұрғыны Әсел жүзін жасыруға мәжбір. Ол интернет арқылы шетелдік азаматпен танысып, сүйім күйім деген уәдесіне иланып, шекарасқан бойжеткендердің бірі. Көршелге тауар алуға барып, Бішкек арқылы Түркияға қашады. Сол жақта тұмшаланып, азан шақырып қойған атын Салима деп ауыстырыпты. Я познакомилась с мужчиной. Я мне говорил: приезжай, здесь будешь жить. Ну, как бы обязанность надо было для всех переезжать. Я одна, у меня не было мужа, я поехала. В 2016 году я туда уехала. Я где-то 8 месяцев жила в Турции. В 2017 году, в начале года, я зашла в Сирию. Я где-то 3 месяца жила в Идлибе. Джанатуль Кавказ, там я жила. За счет кого вы жили? Ну, все финансировалось. Шам жерінде Әсел террорлық ұйымның мергенімен көңіл жарастырады. Содырдың жары болған қазақ қызы, күйеуінің елі, тегі тұрмақ шын атында білмейді. Тек ол мерт болғаннан кейінде өзімен некелесуге ниеттілердің көп болғанын айтып, көңіл жиды. Был Масул, Масул это, который за нами смотрел. Он узнал, я есть там, и он пришел именно ко мне свататься. Он снайпер. Он снайпером, да. А звали как? Али. Исламское имя Али? Али Таджики, да. Дінді бүркінгендердің дінсіз тірлігі шоштат. Бүгін неке ғилат, ертеңінде талақ айтылып басқаға бұйырат. Яғни қыздар қолдан қолға өтіп, деструктивті діни ағымның тірі тауарына айналады. Талақ мәселесі, олардың жаңағы сондай бір дініміздің бір қасиеті болған некені, мысалы ақ некені, сондай бір арзан бір нәрсеге, сондай бір уақыт өткізу, ләззат алу мақсаттарында пайдаланған жерлер бар. Біз 4 баласы бар әйелдерді жолықтық мысалға. Әр баласы әр күйеуінен мысалға. Шариғат пен шаңырақты бір-біріне қарсы қойып, шайтанның шатағын талай отбасына кіргізіп берген теріс ағым мүшелері. Бөліп қарастыру керек. Тұрмыс жағдайы жақсы, өз-өзін қамтамасыз ететін қыздар. Сонымен бірге тұрмыс жағдайы төмен, өз-өзін қамтамасыз ете алмайтын, жақсы өмірді, әдемі өмірді қалайды да, және де олар өздеріне осы біздің ортадан таба алмаған серігін шетелден іздейді. Деструктивті діни ағымдардың өкілдері негізінен осындай тұрмыс жағдайы төмен, күйеуінен ажырасқан, өз-өзіне сенімсіз қыздарды олар сайттан болсын, интернеттен болсын қарап іздеп отырады да, сондай адамдар қаққанына, қармағына жылдам түсіп қалады. Сол ортаға түсіп қалғаннан кейін шегінерге жол жоқ, күңіне айналып кететінде бір себеп осыларды психологиялық тұрғыдан қысым көрсетеді үлкен. Ең сорақсы қыз келіншекті жепсіз байлайтын арзан жарнама, әуезді уәдеге толы сайттар көп. Бүгін біреуін бұғаттаса, ертең оны қайта ашылады.